Маңғыстау облысында жантүршігерлік жол апаты 10 адамның өмірін жалмады. Оның бесеуі кішкентай бала. Оқыс жағдай кешкі уақытта жаңа өзен кендірлі тас жолында болған. Тойота мен Рено көліктері бетпе-бет соқтығысып, екі көліктегі екі отбасының мүшелері түгел тіл тартпай кетті. Тірі қалған 4 жасар сәбиге ота жасалғанымен ол да 4 сағаттан кейін көз жұмған. Тойотада 8 жолаушы болған, дейді тәртіп сақшылары. Ал екінші көліктің жүргізушісіне бір ай бұрын ғана қауіпсіздік белдігін тақпағаны үшін айыппұл салынған екен. Жол көлік оқиғасының басты себебі көлік құралының қарама-қарсы жол бағытына шығуы. Бұл қорқынышты апатты талдай отырып, Тойота көлігінің ішінде 8 адам болғанын атап өткім келеді. Яғни ережелер сақталып, жүргізуші мен жолаушылар қауіпсіздік белдігін тағып, сондай-ақ көрсетілген автокөлікте 4 адам ғана болғанда, бұл да үлкен апат болмаған болар еді. Бұл апат жағдайда құралдар адам өмірі мен денсаулығын сақтап қалуы мүмкін еді.